сәлем достар сіздермен бірге олжас менғали fethe womans grand uiss екі мың жиырма үш аралы ұлыбритания таңда 5 тур біткеннен кейін бибісара асаубаева бірінші орында келе жатыр дәл қазір оның қарсыласы кори дейзи ол туралы ақпарат жоқ екен және бибісара туралы ақпарат бізде бар ол 2004 жылға жылғы ерлер арасында халықаралық шебер әйелдер арасындағы гроссмейстер екі мың төрт жүз алпыс тоғыз қазақстан кеттік атф үш ж алты ж үш піл ж жеті д төрт атф ф алты піл ж екі патшаны сар кіргіздік патшаны сазді д алты кингс индиан немесе ескі үнді қорғанысы б үш және и бес негізгі орталыққа қойды жедік жедік және піл б бі екі ә енді сіздер білесіздер деген ойдамын бұл жерде ә, мына сарбазға ешкім қызықпайды мына сарбазға және ә, бұны босқадан босқа жеуге болмайды егер де сіз былай жейтін болсаңыздар онда әрине болашақта мынауымен ә, жегеннен кейін атты ж төртке қойып мына өзіңіздің ел аман жұрттынышта ә, тураңыздан айырылып қалуыңыз мүмкін піл б екі и төрт ә, жедік жедік және ат ж бес мына негізгі орталықтағы сарбазды жеп қойғыз келіп тұр піл 5 бес әрине мынаны жеуге болмайды былай жесеңіздер онда піл былай жейді де қос соққы болады мына жерге және мына жерге қос соққы болады a3 h6 d1 и 8 мына негізгі орталықтағы сарбазды қорғау керек сол себепті қазіргі таңда айырбастауға болмайды және д жолын босқадан босқа беруге болмайды ат h 3 ат c6 ат f4 d8 қайтадан енді жалғыз тік жол үшін күресеміз. С4 және А Б4. Мына А 2 дегі және А 2-дегі сарбаздардың қал жағдайын білгісі келеді. А 3 және жедік жедік және А А2. Бұл жерде Бибісара Асаубаева мына F5-дегі піл туралы бір бір ә, бір күмән жоқ деп отықаным ғой бұл піл керек па керек бола ма керек болмай ма өйткені қарсыластың осындай мүмкіндігі болды мынаны жеп содан кейін піл h үш мына ф бестегі сарбаздың қал жағдайын білуге тырысуға бірақ бса үшін ол маңызды емес с үш мына атты ұстап алғысы келіп тұр ұстап алғысы келді бірақ ондай мүмкіндік бермейді ат и сегіз және мына ц үштегі с үштегі сарбаздың ә, сарбазға екі жақтан шабуыл жасалынып тұр ат 5. піл и алты. Ә, енді бұны бәрін есептеу көріп. Өткені бұлай жүретін болсаңыздар, бұлай жүретін болсаңыздар, ә, ертең не болатын түсінікті болады. А1 және С6. Бұның бәрі есептелген деген ойдамын. Және ә, бейіп сара енді өте мұқты шахматшылардың бірі 2469 деген рейтинг өнді масқара. Шах, бұлай, жедік, жедік және А2. А5 Ө, бұл жердегі мына сарбаздың қал жағдайы мүшкіл болатыны түсінікті және ерте ма осы сарбаздың түбіне жетеді с төрт жедік жедік және и үш егер де, ә, енді ә, сарбазды құтқаруға мүмкіндік жоқ болса ең ұрғанда ә, құрбан ету керек және ә, мүмкіндік бар болса қосарланған сарбаздарды ұйымдастыру а 4 патшаев жеті с және піл и төрт ат б бес мына с үштегі сарбаздың қал жағдайын білгісі тұр және екі жақтан шабуыл тұр д үш және ж бес мынандай енді шақтар кішкене ыңғайсыз болады сол себепті алдын мүмкіндік бермейді и төрт жедік жедік және ц үш шах патша сегіз жедік жедік былай және піл б төрт былай қарасаңыздар әртүрлі пілдердің Ә, күресі болуы мүмкін бірақ мына ц бестегі сарбаз қаншалықты осал екенін сіздер көріп тұрсыздар егер де мына с сарбаз айырылатын болса онда мына үшеуі мына үшеуі иә мына үшеуі деген ә, бүкіл алдында тұрған бүкіл кедергіні ә, қиратады и 5, а 4, былай былай д 8 осымен ойын аяқталды енді біріншіден тура д екі мына сарбаздан да айырылып қалуы мүмкін екіншіден мына пілден де айырылып мүмкін және ерте ма кеш пе а және а екі міне өте өтетін өте сарбаздың қаншалықты мықтылығы жалпы ә, сара тағы бір рет ескертемін бірінші орында келе жатыр бес турдан кейін сәттілік тілейміз мен енді сара туралы ә, келесі видеоларды жазамын жақсылықта кездесейік сау сәлемет болыңыздар